14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Тәуелсіздік тізгіні өз қолымызға тиген ширек ғасыр ішінде елімізде 3000-ға жуық мешіт ашылыпты. Халық саны сирек орналасқан өлкелердің өзінде құлшылық үйлері көптеп бой көтерді. Бір ғана Петропавл қаласына жақын төңіректе ондаған ғибадат орны тұрғызылып, жергілікті халыққа қақпасын айқара ашты. Солардың ішінде солтүстік Қазақстан облыстық Қызылжар мешітінің тұрғызылуы ең елеулі оқиға болды. Күн сайын әрбір әлемнің бір түкпірінде бір мешіт ашылады. Нақты бүгінгі саны осы деп дөп басып айту қиын. Иншалла ашыла берсін дегіміз келеді. Соның ішінде мінекей осы Орта Азия дейміз. Орта Азияның ішіндегі өзіміздің еліміздің Қазақстанда да мінекей әр ай сайын, енді күн деп айтпай-ақ қояйық, әр ай сайын осы Қазақстанның түкпір-түкпірінде мешіттер ашылып жатыр. Енді мінекей өздеріміздің осы Қазақстанның теріскейінде орналасқан солтүстік өңірімізге келетін болсақ, осы Қызылжар қаласында да мысалы айтқан кезде осы қаланың өзінде де қазір 4 мешітіміз бар. Ал енді өңіріміз бойынша осы солтүстік Қазақстан өңірі бойынша 71 мінекей мешітіміз бар. Мешіт мекені. Қызылжар орталық мешіті Петропавл қаласының орталығындағы Кәрім Сүтішев және Бейбітшілік көшелерінің қиылысында орналасқан. Көп қабатты үйлердің арасынан орын тепкен мешіттің төңірегінде орталық универмаг, банк филиалдары және өзге де ірі сауда орындары бар. Даңғыл көшелердің бойында жатқан бас мешіт ұзақтан көз тартады. Қалалыға кемат дейміз, тағы басқа мінекей енді қаланың ең бел ортасында орналасқан осы мешіт болып саналады. Бұл мешітімізді мінекей 2005 жылы мына елбасымыздың өзінің бастамасыменен мінекей осы еліміздің осы өңіріміздің кәсіпкерлері және мінекей шетелден көмек арқылы және елбасымыздың жаңа жоғарыда айтқанда тікелей қолдауыменен мынау елдің шетінде желдің өтінде тұрған осы Қызылжардың мешітін мына басқа өңірлерден алдын осы жерге қаққан қазықтай қып осы мешітті мінекей салғызуға елбасының өзі атсалысқан еді. Құдайға шүкір деп айтамыз, осы Қызылжар орталық облыстық мешітіміз мінекей 12 жылдан бері мінекей халыққа қызмет көрсетіп келе жатыр. Мешіт имамы. Орталық Қызылжар мешітінің бас имамы және солтүстік Қазақстан облысына діни басқарма тарапынан бекітілген өкілі Кенжетай Байкемелұлы. Алматы қаласындағы Ислам институтында тәлім алған бауырымыз одан әрі ілімізденуі үшін Мысырдағы Әл-Әсхар университетіне сапар шекті. Үздік оқып, Ханафи мазхабы бойынша Әл-Әсхар жоғарғы университетінің Ислам шариғаты және заң факультетін тәмамдады. В течение, вот как наш главный имам Кенжетай Қажы пришел. Бас имамымыз Кенжетай Қажы келгелі бері мешітте бірқатар қосымша жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Жақында жоғары қарай көтерілетін екі баспалдағымызды жөндеу қажет болды. Асханамызда газ баллондар тұрған болатын. Ол өте қауіпті болғандықтан мешіт қабырғасының сыртына қауіпсіздік стандарттарына сай газ койлер орнаттық. Бас имамның қолдауымен осы сияқты көп деген жұмыстар жасалды. Мешіттің ішін түгелімен қайтадан өңдеп шықтық. 10 жыл бойы ауқымды жөндеу жұмыстары жасалмай тұрған болатын. Кенжетай қажы бауырымыз имам боп келе салысымен осы істерді назар қалды. Жақын арада мешіттің шатырын ауыстыру да ойымызда бар. Қазір бұл бағыт бойынша құрылыс сметасы қарастырылып, құжаттары жетілдіріліп жатыр. Делается сметная документация, проектно-сметная документация. Кенжетай қажы имамдық жолын Арқалық қалалық мешітінде наиб имам қызметінен бастаған. 2010 жылы Петропавл қаласы Қызылжар облыстық орталық мешітіне қызметке келді. Дін істері жөніндегі агенттіктің мәдениет пен дін халықаралық орталығында талдау бөлімінің жетекші қызметін атқарған имам 2013 жылы
Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының солтүстік Қазақстан облысы бойынша өкіл имамы, Қызылжар орталық мешітінің бас имамы болып тағайындалды. Бірнеше бағыттар бойынша жұмыстар атқарылады. Соның бірі қайырымдылық іс-шаралар. Қазіргі уақытта облысымыздағы барлық мешіттер имамдарға осы орталық мешіттерінің арнайы діни басқармадан келген тапсырмаларды оларға да беріп, және нәтижелі жұмыстар жасап жатамыз. Ауылдық деңгейлерде де бар имамдар өздерінің жағдайларына қарап, осындай қайырымды іс-шараларды атқарып отырады. Оның ішінде тағы айта кететін мынау мектепке жол акциясы деген бар. Осы мектепке жол акциясына да көптеген іс-шаралар, арнайы тұрмысы төмен отбасылар, жетім балалар үйіне, сол сияқты мұқтаж жандарға арнайы киім-кешектер, оқу құралдарын, солардың барлығын жаңағы өзіміздің мешіт жамағаттарымен жаңағы ақылдаса отырып, сол қол үшін беретіндер азаматтар да бар. Мешіт сәулеті. Қызылжар облыстық орталық мешітінің алғашқы іргетасы 2001 жылы қалана бастады. Құрылысын жүргізу үшін арнайы шапағат қоғамдық қоры құрылған болатын. 2004 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей қолдауымен құрылыс қарқынды түрде жүре бастады. Қазақстан Республикасы мен Сауд патшалығы арасындағы өзара ынтымақтастық арқасында қайырымдылық көмек тартылды. Арнайы мамандар сызып берген жоба бойынша Құлагер құрылыс корпорациясы 2005 жылдың қараша айында мешіт құрылысын аяқтады. Қызылжар орталық облыстық мешітімізде 30-ға тарта мінекей адам жұмыс істейді. Нәйіп имамдар дейді, бухгалтериясы дейді, өзінің кіріс шығысы мынау. Бізде енді сол 7-8 айдық мысалы жылу жүйесіменен жылынатын болғандықтан кейін соған байланысты мінекей управляющий дейді, жаңа іс басқарушы дейді, өйткені керек ол кісілер, тазалықшылар, өйткені бұл мешіт 1,5 квадрат метрдің үстінде болғаннан кейін, 3 қабатты болғаннан кейін оның тазалығы өте міндетті түрде болу керек. Соларға мінекей арнайы біз еңбек ақыларын төлеп отырмыз. Ал енді бұл мешітіміздің ашылғанына мінекей 10 жылдан астам уақыт кеткеннен кейін бұл осы кадр мәселесі болсын, және осы мешіттің жаңағыдай ұжымының халыққа қызмет көрсету жолы болсын, осы 10 жылдың ішінде бір ізділікке, бір тәжірибеден өтті деп ойлаймыз, Құдайға шүкір. Мешіт ғимараты 3 қабаттан тұрады. Астыңғы бөлігінде қызмет бөлмелері, екінші қабатта ерлердің намаз залы, михраб және мінбер орналасқан. Екінші қабаттың қабырғаларына, михраб айналасына және күмбездің үлкен, кіші шеңберлеріне қасиетті Құран аяттары жазылған. Мектептерде балалармен кездесу ұйымдастырамыз. Мәселен, ол қазіргі таңда жатағымның алдын алу, суицидке қарсы, кейін ата-ана құрмет, болашақ ана, болашақ әке деген әртүрлі акциялар өткізіп жатамыз. Балалармен көбінесе мешітке келген уақытында тәрбиелі мол сондай бір сағаттар ұйымдастырамыз. Күнде өзіміздің сондай бір жоспарға сәйкес, жылдық жоспарымызға сәйкес әрбір дүйсенбі, бейсенбі күндері мешіттің жамағаты бар, соларға атсалысатын жастар бар, келіп әртүрлі жоспар бойынша, тақырыптар бойынша уағыз айтылып жатады. Зал ортасында хрусталдан жасалған, салмағы 800 келі тартатын үлкен аспалы шам ілінген. Оның шеңбері 5, биіктігі 3,5 метр. Үшінші қабатта әйелдердің намаз залы, дәріс бөлмелері және кітапхана орналасқан. Біздің діни басқармамыздың жанында құрылған республикалық ақпараттық насихат тобы бар. Және жергілікті ақпарат насихат тобы бар. Осы жоспарлы түрде арнайы уағыз насихат жүргізетін діни басқарманың арнайы ұстаздар келеді. Және университеттерде, колледждерде арнайы кездесулер ұйымдастырылады. Және де өзіміздің жергілікті ақпарат насихат тобында да арнайы аудандарға шығамыз, ауылды жерлерге барамыз. Сол негізіндегі оларды жаңағы теріс ағымның алдын алу мақсатында сонда кеңінен ашық түрде насихаттар жүргізіледі. Мешіттегі дәрістер. Ілім алу инемен құдық қазығандай.
Қытайда болса да ілім алыңдар деген ұғымда хадистер де бар. Қызылжар орталық мешіті ашылғаннан бергі уақыт ішінде құлшылық үйі болуымен қатар ілім ордасына да айналып үлгерген. Ноябрьдің 27-сі күні кіргеміз 5-ші жылы. Міне 12 жылдан бері осы мешітте оқып жатырмыз, намаз оқимыз, 5 уақыт келіп, ораза ұстаймыз, ауыз ашамыз. Күнде одан қалды міне күнде сабаққа келеміз. Бұрын бізді Саида деген мұғалім ұстазымыз оқытқан. Саида қазір декретте, енді жаңа ұстазымыз келді біздің. Ол енді бүгінгі тақырыбымыз біз ислам діні және әйелдер туралы. Аптасына 4 рет сабақтар өткізіледі. Құран оқу, ислам қағидалары, фиқ, ислам әдебі, араб тілі грамматикасы, иман негіздері деген сияқты көптеген сабақтар жүргізіледі. Сонымен қатар ислам дінінде әйел адамның орнын түсіндіру, әйелдерге қатысты көптеген аят хадистер бар, соларды түсіндіреміз. Балаға ислам бойынша қандай тәрбие беру керек, қандай ат қою керек, оны қалай оқыту керек. Кішкентай баланы, ересек баланы қоғамның жаман әсерлерден қалай қорғауға болады деген көптеген сұрақтарға жауап беріп жатамыз. Имандылық дәрістері мұнда қысы жазы тоқтамайды. Дін ілімдерін үйренем деуші кісілерге мешіт қақпасы қашанда айқара ашық. Тек жастар ғана емес, егде тартқан кісілер Алла үйіне келіп, иман дәрістерін үйренеді. Біздің шәкірттеріміздің исламға деген, білімге деген құштарлықтары өте жоғары деп айта аламын. Апаларымыз да көп, бізге әрдайым ақыл айтады. Мысалы, қажы апаларымыз, олар өте дана, өте сондай данышпан кісілер, көпті көрген. Ұстазым Хамзат ұстаз бастағаным. Саида ұстазымыз бар, Ажар ұстазымыз бар мінекей. Осы мешіттің шәкіртіміз. 12 жылдай болып қалды бұл жаңа мешітіміздің ашылғаны Қызылжар орталық мешітіне. Алланың нұры жаусын имамдарымыз, ұстаздарымыз бар. Осы мешітіміздің бас имамы бастаған үлкен сол қарияларды көрдік. Қазақ айтады ғой, баламды медресеге біл деп бердім дейді. Мінекей балаларды медресеге осы өзіміздің сауат ашу курсына бергеннен кейін ішінен балалар іріктеп, балаларымызды ертеңгі медреселерге, болашақ университеттерге оқу, жоғары орта оқу орындарына дайындаймыз. Биыл Құдайға шүкір, балаларымызды дайындап, медреселерге, университеттерге түсірдік. Олардың енді осы уақыттың аралығында сол оқып келген балаларымыздың қазіргі мысалы аудандарда, қалаларда, ауылдарда қызмет жасап жатыр. Өздерінің үлесін қосып жатыр. Дәл сол секілді кешегі болған шәкірт бүгін ұстаз, ертең сол өзіне деген шәкірттерді де дайындайды. Сол шәкірттерді біраз баулып, тәрбиелеп, ертеңгі болашағымыз иншалла жастардың қолында. Құлшылық үйіндегі дін сабақтары түгелімен арнайы сараптаудан өткен оқулықтар бойынша Ханафи мазхабы бағытында жүргізіледі. Ал негізгі басымдылық Құран әліпбиін үйретуге бағытталған. Қызылжар мешітіне келіп дәріс алушы апалардың біраз бөлігі Құран Кәрімді түп нұсқасынан оқи алатын дәрежеге жеткен. Апаларымыз бар, олар енді кішкене ер адамдар қарағанда кішкене азырақ, бірақ әлхамдулилла оларды келе жатыр. Апаларымызды аптасына 4 рет олар таңертең келіп 2 сағат Құраннан және мұғалімнен сабақ алады. Кейбір апаларымыз бар, олар Құранды жаттайды өздері. Ясин сүрелер секілді, мүлк сүрелерді олар өздері жаттайды. Және кешке қарай студенттеріміз келеді. Яғни университетте, колледжде оқыған студенттер кешке сабақтан кейін олар сағат 7-ден 9-ға дейін аптасына 5 рет келіп сабақ алады 2 сағат. Соларға осы не жол бойынша біз сабақ бере жатырмыз, әлхамдулилла. Облыс аймағындағы 71 мешіттің 4-еуі Петропавл қаласының өзінде жұмыс істеп тұр. Бір мезетте 1000-нан аса адам намаз оқи алатын облыстық Қызылжар орталық мешітінің тыныс-тіршілігі міне осындай. Бұл орайда күндемей, түндемей бар уақытын сарып етіп жүрген дін қызметкерлерінің ерен еңбегін атап өтуіміз керек. Алла Тағала олардың істеріне береке берсін. Елімізде осындай иман ошақтарының саны арта бергей.